Сыр өңірінде биыл күріш дақылы бітік шықты. Дихандар қауымы бүгінде күзгі жиын терім науқанын аяқтауға жақын. Шаруашылықтар әр гектарынан орташа есеппен 54 центнерден өнім алып отыр. Жалпы облыста су тапшылығына байланысты күрішті көлемі едәуір қысқарып, биыл 78 мың гектар жерге егілген болатын. Мамандар қиындыққа қарамастан сыр саласының шығымы жақсы деп отыр. Қазір 75 мың гектар жерге орақ түсіп, қамба дәнге толған. Жаңақорған, Сырдария, Жалағаш аудандары күзгі жиын терім жұмыстарын толық аяқтады. Ал аймақтың солтүстік аудандарында егінді жинау әлі де созылуы мүмкін. Біздің жоба бойынша 10 қазанға толығымен аяқталу керек. Сол жобада келеді. Енді мына Қазалы ауданында бір қатар қиыншылықтар бар. Өйткені күріш кеш егілді, я су кеш жеткізілді. Соның нәтижесінде ол енді 5-6 күнге кешігетіндері бар.